Ассалаумағалейкумдер, менің есім Жолдыбай Ербол, Қазақстан Республикасы азаматымын, Ақтау қаласы, Маңғыстау облысы тұрғынымын. Мен осы видеом арқылы ДВК партиясы туралы және Мұхтар Әблязов туралы кішкене азғантай жеке басты пікірімді білдіре кеткім келеді. Барлығыңыз білесіздер, қазіргі таңда соңғы уақыттары Қазақстан Республикасында білім жүйесінде, медицина сақтау жүйесінде және құқық қорғау органдарын жүйелерінде реформалар жасалып жатқаны жүзеге асып, реформалар жасалып жатқаны белгілі. Және де осы реформалар қалай тиімді ма, дұрыс па, бұрыс па, соның пікірлерін әртүрлі әлеуметтік желілерде халықтың пікірін білгіңіздеріңіз келіп оқып қарасаңыздар, халықтың басым көпшілігі көңілдері толмайтындығы және наразы екенін білуге болады. Және тек осы реформалар емес, сонымен қатар халықтың әлеуметтік әл-ауқатын көтеру жайында көп жағдайда халықтың наразылығын байқауға болады. Және сондай наразы азаматтардың қатарынан мен де болғанмын. Және осы соңғы кездері осындай әртүрлі партиялар дейміз ба, мысалға айтқанда қала қайткенде елдің жағдайын жақсартамыз деген сияқты, мысалы Сырым Абдрахманов деген азамат, өздеріңіз білетін шығарсыздар, Алаш партиясын құрып жатыр, оған жайлап адамдар жинап жатыр. Сол сияқты ДВК Мұхтар Әблязов ДВК партиясын әлеуметтік желі арқылы қозып, ДВК партиясын құрып, және соған адамдар жинап, өздерінің үгіт насихат бағдарламаларын сонда жазып, билікке ДВК партиясы келсе қандай халықтың жағдайы, қалай әл-ауқаты қалай жақсарады, қандай реформалар жүргіземіз, қалай білім саласында, құқық қорғау саласында қандай өзгерістер болады деген сияқты өздерінің пікірлерін, программаларын, бағдарламаларын жазып, прожиточный минимум осындай, ең минимальный зарплата осындай болып көтеріледі деген сияқты әртүрлі Европа елдерімен салыстырып сондай бағдарламаларын жазып шығарды. Бұның бәрін мен бұрын интернеттен қарап, ютубтан, фейсбук интернеттен сол кісінің каналдарын қарап сөйтіп жүргенмін, тыңдап. Сосын енді әрине халыққа, кез келген азаматқа халықтың жағдайын көтерем, осындай осындай деп уәде берсе, ол адам халық сол адамның артынан еріп соны сөзін қолдайды. Және менде осы кісінің нелерін, бағдарламалары көкейіме ұнап, жақсы, егер осындай билікке осындай адам келсе, өссе, осындай өзгерістер жүрсе өте жақсы болар еді деген сияқты пікірде болдым. Сөйтіп өз басым қатты яғни активист болмағанмен, әйтеуір бірақ сол кісінің видеоларын қарап сөйтіп жүргенмін. Содан былтыр осындай уақытта, былтыр 2018-дің январь февральдарында шамамен енді сол интернетте әлеуметтік желі арқылы комментарий, пікір жазып жүргенде бір Ақтау қаласының бір тұрғынымен танысып сөйлескен болатынмын. Және ол мені WhatsApp желісі арқылы, Instagram желісі арқылы танысып сөйлесіп, ол кісі де сол Әблязовтың бағдарламаларынан қолдайтындардың бірі болып шықты. Сонымен тек қана интернет арқылы сөйлесіп жүріп сөйтіп жүргенбіз.
содан бір күні мен жұмыста жүргенде, в общем, ол кісі мені телеграм әлеуметтік желісінде, ол кезде менде телеграм да болған жоқ, ВК активист деген чат бар екен деп маған айтты, және соған қосыл деп айтты. Мен телеграм менде жоқ десем, Play Market-тен установить етіп ал, сосын мен сені қосам деді. Жарайды деп мен телеграмды Play Market-тен установить етіп алғаным сол еді. Жаңағы автоматически мені ДВК активист партиясына қосып жіберген болатын. Содан ДВК чатында мен Мұхтар Әблязовтың сөздерін күнделікті кешкі прямой эфирға шығады. Адамдардың әртүрлі, ішінде 100 мыңдай, мен басында қосылғанда 20-30 мыңдай болды. Содан кейін күннен күнге халық саны артып, ішіндегі подписчиктер 100 мыңға дейін жетті, 70-80-90-100 мың болып. Соны адамдардың әртүрлі, әлі Қазақстан жер-жеріне жинап қосылған адамдардың пікірлерін естіп, тыңдап, арасында өзімнің пікірімді де, өзім жеке басты пікірлерімді де білдіртіп жүрдім. Содан айтайын дегенім бір байқағаным Мұхтар Әблязов, ол кісі критиканы, сынды жақсы көрмейтін адам екен. Бір мәселелерге қатысты мен оған сұрақ қойған болатынмын, және комментарий жазғанда ол кісі мені жауап берместен Инстаграм әлеуметтік желісінде блокқа, черный списқа салып тастады. Содан менің ойым ол кісі туралы жайлап өзгере бастады. Неге олай? Неге ол кісі критикасынды дұрыс қабылдамайды? Және екінші бір мәселе, ол кісі қазақ тілін дұрыс жетік меңгермеген. Көбіне өзін орысша сөйлейді, орысша пікірлерін бәрін ойын орысша білдіреді. Осы мәселеге қатысты да біраз пікірлер айтылған болатын. Менің ойымша, қазақ тілін еркін меңгермеген адам, өз тілін, ұлтын тілін жақсы көрмеген адам, ол ондай адам билікке келсе де Қазақстанды бір керемет сондай жетістікке, тілін қастерлемеген адам, қадірлемеген адам билікке келіп Қазақстанда бір керемет жетістікке жеткізеді деп ойламаймын, жеке басым, өз басым пікірімді. Және жаңағындай екінші бір мәселе, жеке басына қатысты бір сын критикаларды тікелей қабылдай алмайды. Содан сөйтіп бақылап жүріп, уақыт өте келе мен ол кісінің де бір жаңағыдай бір сыртқы күштердің әсерінен ба, қалай айтсам болады, бір елдің арасына іріткі салушы, арандатушы, халықты іріткі салып, бір-біріне шағылыстырып, әлеуметтік жері арқылы басқа елде отырып, Қазақстанда тыныш отырған елді бүлікке шақырып, алаңға шығарып, жаңағы халықтың арқасында, қарапайым халықты қару қылып, бүлік шығарып, бір төңкеріс жасап, содан сөйтіп барып Қазақстанға билікке келгісі келетін адамның реті сияқты болып көрінді маған. Сондықтан неге, егер ол таза керемет адам болатын болса, өзі қорықпай дұрыстап, дұрыстап сынды бәрін тікелей қабылдап отырмайды. Сондықтан айтарым, осындай сырт елде жүрген Қазақстанды кезінде Қазақстанның байлығын, қалай айтсаңыз болады, ақшасын, байлығын тонап дегендей қашып кеткен адамдар шетелде отырып, әлеуметтік жері арқылы халықты іріткі салып, арандатып, өйтіп билікке келіп, Қазақстанды көркейтем дегенге сене беруге болмайды екен.
Егер нағыз патриот, нағыз елім, жерім, отаным, тілім деген азамат болатын болса, неге Қазақстанда жүріп, осы жерде жүріп бәрі шаруаны бітірмеске? Мысалы, Қазақстанда жүріп те билік қазіргі жасап, биліктің тарапынан болып жатқан әртүрлі пікірлерге, әділетсіздіктерге қарсы күресіп жүрген азаматтар Қазақстан ішінде жүріп ақ күресіп, халықтың сөзін тыңдатып, халықты өзіне қаратып жүрген азаматтар баршылық қазіргі таңда Қазақстанның ішінде, Қазақстанда өмір сүріп жатқан. Мысалы, Мұхтар Тайжан деген кісі бар, Сырым Абдрахманов деген кісі бар. Вот олар қазақша да еркін сөйлейді, халықтың жағдайын, қазақ халықтың ортасында жүріп, халықтың жағдайын кез келген мәселеге қатысты проблемаларын шешіп, билікпен диалогқа келіп, келіссөздерге жасап, солай халықтың шешілмей жатқан мәселелерін шешіп беріп жатқан талай көзіміз көріп жүр. Сондықтан менің бір жеке осы пікірім Әблязов ДВК партиясы туралы, Әблязов туралы. Ол мысалы Әблязов анияқта Украинада отқан Айдос Садықов дегенмен бір не болып өтті әуелде, екеуі бірге әріптес сияқты бір партияда осы бірге болып өтті, артынан бөліп бір бірімен келіспей бөлініп кеттік бір бірімен, қазір қырылысып. Егер неге олай болады мысалы да? Өздері бірігіп бір команда құра алмай жатып, бүкіл халықты бағындырамын деген ол менің ойымша бос сөз. Сондықтан құрметті ағайын, арандатушылыққа еріп кетпейік, тыныштығымызды сақтайық, еліміз аман болсын. Бұйырса, өз президентімізді өзіміз тыныш күйде сайлайтын заманға жете берейік. Рахмет.